Жігіттер, қалай саламатсыздар ма? Басам кесіп тұғым яқты, Қалпақ PUBG, ассаламалейкум, уалейкум ассалам, жігіттер. Самандар, салам, жігіттер. Лайк менен күнде дейді, жігіттер, молодец. Go, lobby, go. Қазір ашат, жігіттер. Қалпақ сыйла, колыстардан сәлем, молодец. Қалай? Айбек аман ба? Не алды, лайк просмотрдан көп қой, жігіттер. Так, қазір лобби ашат, жігіттер, айтылып қойыпты. Так. ID пароль. Екі жаққа ем тасталады, жігіттер. Қазір елі қызыспадық қой. Енді қызуайық. Қазір жігіттер. Ашылып отырыпты. Қазір ID пароль бар айтылады. Шүкір, жасым, молодец, қалай. Жаңа біздің бала қайда, Что там? Жігіттер, бір балаға сен отырып ашылады қазір. Шүкір жігіттер. Бәрін оқимыз, комментарий как. Ашылды ID пароль, тасталынады.
Так. Сеза, қалай денсаулықтар қарма? Да, бар ба? Қалай аман ба? Лайк подписка баспағанның мамасы жұмсап жіберген телефон алып қойғай. Қайрат Бірманов. Молодец. Ерлі болдың мен. Так, қазір айтып көрді. Міне жігіттер. YouTube-тағылар бірінші көре қойсын. Так, жігіттер. Даусым бар тұр, Ассаламу алейкум, брат. Қарылпақ Маджем. Алейкум ассалам, жігіттер. Бәрі шеге ассаламу алейкум. Енді кіріп атқан. Салам, самандар. Шүкір болады бәрі. Зор. Ассаламу алейкум, Фокси. Бәм. Бәрі зор. Бір лайк менен күнде Қарылпақ Маджем. Рахмет. Жігіттер қолдаулар үшін. Так. Серік Қуанышбаев. Go lobby. Go. Міне ашылды. Үлгерген. Қалып қойамаз. Жігіттер актив зор. Жасон қызы қалайсыз, шүкір болады. Күшейіпсең Фокси. Қалай ол. Кетті лобби. Моделіңді. Модел. Жасон саған активсең, саған берілді модер. Саған сенеміз. Күнде актив боласаң, ойлаймыз. Брат, қалайсыз, Стримгамет Илхам. Молодец. Жасон актив болсаң береді. Жасон актив берді, сол үшін модер берілді жігіттер.
Ассаламу алейкум, брат. Хайрат Парманов. Уалейкум ассалам. Так, прак қыласыз ба? Прак ашылды жігіттер. Прак, го. Қалай денсаулықтар, Хармат, Сеза. Шүкір болады. Қалай? Өзің сен стрим басамайсың ба, Сеза? Бұл өзім ішім пісіп кетті ғой. Ешкім жоқ стример. Так, лайк подписка баспағаны мамасы жұмсап жібергей, телефонын ап қойғай. Ал, әне сіздерге жігіттер. Қорға берің. Бірінші лайк басуды ұмытпаймын, соң үшін. Так, Серік Қанышбай пароль тасыланды. Сәлем. Жорабек қалай? Так, Бекалим жақсымысы, жақсы, шүкір болады жігіттер. Құдар берді, Садиқов. Айди айтып жүріңге, айди тасыланды ғой жігіттер. Так. Жетем села, да, жетемнің ойын көрек бүгін. Асты күшейіп келатыр ол командада. Әммен слот бір көрсетіп жіберің. Міне, барлық слот. Так, Қарлыпақ села, да, Қарлыпақ села жігіттер. Блиссард, молодец. Брат, қалай денсаулықтар, шүкір болады. Қарлыпақ села жігіттер. Менен S4 шығаршы жібер. Қосылып алды ғой дейді. Жодан Сеза. Кеткен сияқты ғой. Кетті ғой, меніңше, қарап қой. Жігітлер, тегі бірдей жерге барып жайғаспаймыз. Жетем обзор. Кигіңіз. Кик па? Киліп па әнжет нау. Мико. Ақтындау мен оны. Теклеріңе сәмсі бірдей баса шығарып бермей мүмкін, болмаса шығармаймын жігітлер. Жержан. Көрік қаны. Самандар деген жоқ. Кетіп қалың ғой. Да, уже үйренші атырыпты. Жігітлер, 10 орнымыз қалды. Кірген. Ол жерде барлығы бар. Қарлыпақта көзге көрінген игрокалардың барлығы бар, жігітлер. Конкуренция күшлі. Топ алу оға да қиын. Ұрып ала алмайсыз, өлтіріп алу қиын вообще. Сорап алуыңыз мүмкін. Ілтимас етіп балаларға. Балалар топ алайын, ілтимас деп. 90 игрок қазірде. Или 5 минут var mı? Села 5 минут положили улем. Қалай абды? Шүкір ғой. Шақын қалай аман ба? Отсаңа. Как? Бүгін бомба қалаймыз жігіттер. Аяқ жіберек, қане? 96 игрок. 100 болсақ, аз ғана күтеміз де баса жүреміз жігіттер. Зор ғой. Болады. Жоттан командаң бар ма, Шапан? Міне жігіттер, қыз бала болса да, капитан команда. Даже оны бір еркек баларам ірі бағып, зорға еплеп жүріпті. Бір кланның капитаны болды. Бар бол, Шапан қалай? Дес, Дерлис Кодес, ол жерде Тиам Қаркен. Ой, мен білмейтін кланлар бар ғой жерде. Энкес, Эна, Идар, Қияр, PTG дейм ба? Патрут гейминг ғой. GTM. Тиам Қаркен бар. Эмса. Team of Hunters, Whip. Қожелі дейме? Молодец. 13 бар. Как Изланлар. ТХ. XL, XS, VSF, GTM, SV, INS. Да.
Біздің балалар отырма дейді. Жа, сен балаларың шашылып жүреді екен, вечно. Так, баса беру керек, ә? Тез кірмесеңдер таппайсыздар, жігіттер орын. Ассаламу алейкум, Kwame. Валейкум ассалам, что там? Деспасито.
Так, uğurlandım acılar. Да, болчиктер. Как енді қаяқта берейін, қаяқта файт болыр. Кетті микрофонда сәл нелі болды. Оны дауыссыз болғаннан. Жартысынан болса hem дауыслы болған жақсы ғой. Так, қияр. Бұл жерде файт болуы. Дауран, Patriot Gaming игрока. Бір өзі, командасында 3 килл. If you not alone, как файт. Жақсы өнет болды. Сәл албырақтады. Ена игрока. Бұл жерде Енамен және Patriot Gaming ба? Және Patriot Gaming игроклары бар. Кетті лайк жіктір. Patriot Gaming кім даже? Phantom, Тимана Чили, 69, Бибоша дейма. Бұл жақта қой желі, Анти, Эскер, Бек, Пачинкиде Файт, XS. Это Вейп, ПТГ. Что за кімде жауып кетті осы уақытта? Көп шайға, қызық болсын. Excel бар бұл жақта. Excel, тем қарекенге қарсы. Қазірде кімде жауып кеткен? Төменнен басаймыз. Инс командасы жауып кеткен жігітлер. Сеза не болды? Сеза жауып кетіпсің ғой. Жыланлар. ТМС жауып кеткен. МС. GTM фул жауып кеткен не өлі жігітлер. Бүгін басқаша күн ғой анау. Ана Хэр жауып кеткен. Так. Kingspire. ПСФ тұрып жатыр. Excel. 7 килл Excel'да. Молодец. Ена мекта Динамо медведь как. Шай. ПСФ өзіне келіп жатты бұл командада.
Менің ойымша жігіттер, өзім пікірім, PSP алдын бұндай күшті емес еді. Давно күшейіп кеткен ғой. Chaos, VSF, Max бұл жерде 3 команда. Миллион, Killer. Молодец, жақсы жағасыпсың. Max. Так, тұрып барғың кетті ма, Killer? Может, басқа рөлдер бар? Sunboy. Давай файт көрсет бізге. Нони, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам, Нони. Енді кіріп жатқан баршаға ассалаумағалейкум жігіттер. Давай лайк басып қолдаймыз. Так. Маяс. Игрок. Банд. Не спидей. Дауран 4 килл бар. Молодец. Патрик гейминг негізі команда жоқ мұнда ғой, жан жақта ғой. Патрик гейминг руклары. Тейк, Дауран, Фантом бар. Тағандай жабырын көрдік қой. Так. Патрик геймингді жүгірге жоқтып қойды. Вейп. Еркін. Өзгерттім зордан уф. Как? Не ғой? Өзгермей қалуға мүмкін. Дебен ғой. Қайта өзгертсем. Excel. Blizzard. Не ответ бере алады бұл команда. Фокус киберспорт. Весь эксклюзив. Қандай делем. Стрим бәмет. Да, молодец. Сен қаншпай. Так. Blizzard. Жақсы игрок ұқсайды. Бір кел. VSF қайда? Бұл жақын екен. Excel. Нұрқасым дейді. Как 30 игрок. 30 игрок. 12 команда қалып жатыр қазірде. Мен лайк бастым ма, неге құлақлап кетті? Бір ойын болмаса. Как? Не ғой? Серік қонышбай. Знаешь, сен кейінгі ойында 2 рет құлақлайсың да бір ойда? Ответ қылып. Так. VSF, ларда файт болады қазір. Давай, жігіттер. Дайыпты елуге бақасақ, басқалар отырыңдар. Да, жігіттер, қане? Серік өлтіріп тұрсың.
Әйтеуір тесік бар жерге әйтеуір тыға берің бар. Автоматларыңызды. Тығып атқан жерің ғана бұл. Ой, бұлт қой тұр. Ойдан қашпақ қой, қайдан келу оңын. Сен тауа алмайдам шейх, арқайым бар. Басыңа тимейді, арқайын ата берсін. Ойнады. Не ғой? Мынау лайклар. О, жаңа айтқан не ғой? Тариф мынандай ғой. 70-80 лайкқа барған кезде как нормальный Америка сат. 100-ден өтсе гарантияланады ғой, ол не? 100 лайктан өтіп кетсе. Сразу 5 киломен шығасың. О. Шеф деген айырып тұр ғой. Так, Mario Gaming. Бұл да жіберіп тұр әйтеуір. Бұндай жерлер қақымда осы жерлер, Болды қазір. Ойлаймыз. Merci. Ассалаумағалейкум, брат. Уағалейкум ассалам. Қалайсың? Аман ба? Стрим чуть-чуть бұлдырап қапты. Кейінгі ойыннан тура жіберем. Ja, дауысты орайма деп ананы ұмытып кеттім ғой. Что-то Patrick Gaming бүгін көбейіп кеткен бе? Дәурен да бар. Егітте, лайк баспасаңыздар жейтілер, қызылдан сасып кетеді жейтілер. Қандай зажим мынау, ей. Молодец. Инсан не бой. XS так, Excel-мен бірге. 8 кел. Қандай тілде ойнайсыз тұрады? Тілде емес, компьютер қазірде. Ассалаумағалейкум, қалайсыз? Денсаулық қалай? Отпай. Да, қазірше болады, жейтілер. Зор. Ай, өлтірдің ден. Да. XS так қазірде эксклюзив пен ойнап жатыр. Евро минус. Так. Рейнджер. Дайын. Дайын сейін. Доқтыра жақ. iPhone, сенде iPhone Pro Max ба? Қандай еді? Дебің ғой. Insane. Кім сұрап атқалар бар еді? Insane.
Инсен айтыр еплеп жатыр. Точка осаям. 8 команда қалды. Задешка бар ма? Тренд. Задешка бар жігіттер. Да, оға да көріңіз. Молодец. Excel'de қазір. Ракымызда рекорд. 25 еді, я? Килл рекорд. Жылауларға тиісі. Так. Ай, ерген. Неге ойды? Так. Инсен сұрылды. Инсен аяқ тұрғы. Мирамар лайк. Да, Мирамар болады жігіттер кейінгі ойын. Стрэнджер. Бұл жақта Кианзо. Эвел нотылған игрока. Да. Квамик, да, звезда қазір. Ала өмейді, өлі бен қол. Көтеріп кеткен ғой шетем. Ана, 13 килл менен. Молодец. Өзі кеп отыр. Санчо'да 7 килл. Не бар. Вообще ойнады. Бірге. Паблик ойнады. 3 килл. 8, 9, 17. 27 килл қылдық қой бүгін. Санчо мен Паблик ойнабек. 9 килл менен қосып кетті. Санчо. 8 килл кетті. Санчо жақсы ойнайды. Қандай телді? Жетер, мен компьютер бөлісім. Телефон обычный Redmi ғой, қадымда. Простой. Redmi Note 9 Pro. XS. 16 килл. Эксклюзивпен бірге 16 килл. Insane 8 килл. Insane рекорд орнай алу кейін. Insane 17 килл. Уже соло рекорд. Абдуллаға теземелі сондай. Ал, гранат не қалды? Маңнайына ұрып жарды ғой анан. Ебать. Әйтеуір Тима еплеп жатыр. Жігіттер, лайк баспасаңыз ана автоматыңыз одиночкада қап қойды жігіттер. Енді қайталамадыңызде. Подписаться баспаға латкам сондай отыр. Да, Insane не істеп жатсың? Гранатан туып жатсың ба? Және 2 молоты бар. Ебать, аз балық ордап қалады. Он жеткел. Читер ма? Білмеймін шектер. Естің звончик қалпасында номер 1 тылдаймер екен, ертең. Тылдайм, как ертең емес, енді жақын арада істейміз, тылдайм турнир, қандай турнир болсам істейміз бәрін. Әрекет етеміз, жаңа жылдан бұрын әйтеуір өткізіп болуға. Былай жүрсе, екеу болады. Так. Қарылпақта ең алды тыдаймерлердің бірі Insane бар. Көреміз, елі реттер. Номер 1 тыдаймер деп қатып қалу шарт емес. Зордан зор шатшықтар. Тима на теле, блоши, да? Так. Минус капитан жәрдемдесіп жіберді.
10 kill, как insane 10 kill, 6 kill, 3 kill, 19 kill var orada. Рухсар өліп кеткен. Санчода 8 kill. Санчода қалайын деп атқан жоқ. Бұның да ойыны жақсы. Көрсетті маған бүгін таблетте. Минус. Так, эксклюзив. Топ-1 жігіттер. 11 kill. Так, қазір оқып берем бәрін. Так, эксклюзив. Топ-1 жігіттер. Excel. Insane 10 kill. Меніңше MVP. 600 Insane'ге салынады жігіттер. Және Evil Not Alone топ-2 6 kill мен жігіттер. Patriot Gaming. Бұл жерде Team of Hunter серверлары да бар. 7 kill. Nukus Cybersport NCAS 4 kill. 4-ші орында қалып кетті олар. Team Қаракең. Не деймін жігіттер, Team Қаракең және топ-1 ала ма бүгін. VCF 3 kill. Vape бар, 2 kill мен қалып кеткен бар. Patriot Gaming 4 kill мен. Дәурен. DS 1 kill, 2 kill. Так, және SR, Back, бұлар 0. Инкестинг рухлар бар бұл жерде. Цеза 7 kill. Дәді Цеза бұл жерде. Цеза емес. Evil Not Alone игроклары бұл жерде. Андреумен бірге 8 kill. Инс 0, как бұл жерден бәрі 0. GTM 4 kill мен. Вами не болды? Kings Power игроклары 0. MC 0. Как Team of Hunters. Цеза не болды? Кеше топ-1. Ең ақырғы ойында. Сен алып ең ғой MVP. 25-ші орында не істеп жүрсің? Аманбыз. Қалай өзің, брат деді. Галока, что там? Ақыл кіріп қалған ба? Қалай, аман ба? Эрангел қылынса,
Odan keyin Miramar Bratko deydi. Yo'q, birinchi Miramar bo'ladi hozir. Insen qabalas MVP-ni olib ketdi. Biladi bizni lishkani. Eng ko'p kill qilgan игрок Insen. Eng yaxshi игрок VSP boss deydi. Eng oxirgi qanto'g'is esa VSP как Excel Captain. Последний кровь. Молодец. Alo. Alo Rido. Qalay amonsanmi? Amon esan.
Ne o jigitler çakabum degende. Neng bär kal bak jigitler. Malan bär kal bak. Давай bomba. Jigitler. De barımız da jigitler. Nege jokpuz. Так. Ilham özüň bar söylesip ayta gol Ilham. Özüň işiňe orup atyr Levi. Şo da barymyzga. Так. Bir yerde sazlap atkanym var. Çüt bilmem. Görünmüyor diyorum adır. Qanday kalo video olsanız monay. Qaqta jupedi ha? Nega qanday o? Ko'rik qana. O'yin. Tema of Hunters ko'payib o'tiribdi. Deadly Squads. Jizonlar o'zini kela olmaydir. Bir qutirib olmaydi ularda. Так, XS бар. Что там, Evil Not Elon, Deadly Squads, миллион, Evil Not Elon, GTM, Ins бар. X34 механик кіріп кетті. Қайт. 96. Қалай гол, қалай? Глаза. Что там? Кірсін. Мені көрің. Сен қайдасың? Түсінбедім. Сен талмадым мен. TikTok сенпай. Стрим снайперді. Болма ондай. Так. Жәмшет, командаң өте алмай қалдың ба? Өттің ай епле бе? Sana takta bağından gelin өттің ғой болмаса нихуя ғой жәмшет. MR бар бұл жерде. Так, басланды. Біздер таза команда болдық, брат. Қандай? Тамара Абдығафарова. Қандай команда?
қандай X усер болады. Қайта команда көбейткен жақсы. Зор. Так. Шу деймін. Жігіттер, лайк басып қойған қыздар тастап кетеді, жігіттер. Так. Спасибо. Байқамайған. Жігіттер, лайк баспай көріп қалауға барға. Мен наспайын, сонсып қап наспайын құмар тұтып қой. Так, Бек, Асланбек. Чөзі. Ондай зат қоймадым, әлі 13 жоқ. Так. Осы. Шу. 25. Команда 100 игрок. Не деген жігітлер, ә? Соның ішінен қандай бақыт ол? Топ 1 МВП-ға 60 ұйыз, еще топ 1 алған команданың ауырайып нормалей шығады. Бұл жерде Қарылпақта көзге көрінген барлық игроктарымыз бар. Как будто өзім сөйтқандай басқарып қой жоқ қана мұна Бек Асланбекті. Жо, Северныйда Адуши лутлайсар ғой жігіттер. КК, МС, Монстр, молодец. Навретныйда сондай. Да, чо за... Ана, Сех деген команда бар ғой, бір күн кик баласыздар жігіттер. Серьезно. Ұлыма кірмейсіздер. Атларыңыз тез өзгертпесеңдер. Так, Гернар, Фокс, Капфокс. Так, Өткір, Нок, Хан, Нок. Бұл жерде жылалар, ойын көрсетіп жақ. Тәйім қаракен сыйла, жігітлер, да. Наспай бар, онлайн атсамыз дейді. Аббас айырдың. Тәйім қаракен сыйла, да. Тәйім қаракен сыйла, жігітлер. МС көрсетіп жейді. Бұта МС бәрі көрсетіледі. Жерде бірақ жылалар. Тұрға тұрға. ТК бар, жақты Ена. Райп. Лутинг Виктория болacak қазір. Минус. Ена.
Және бір. Так, болды таза. Бұл жақта кімдер бұлар, Тем қарген бе? Evil Not елан, мияқта жыланлар. Бас жақта жағдайлар қалай? Так, МС, Лус, Самес, Луп, Самес. Так. Жігіттер, зоны кеп қалып қанды ішке. Лайк баспай көріп қалмасаңыздар, көраларыңыз. Қызағын соны кеп қанды ішке. Excel Insane, тем қауып қанды терісті қайықта бұлар, Тәталда қызық болacak. Insane. Цеза. Да, екеуі де көзге көрінген игрокалар. Жақсы. Crazy. Так, тұрғызып алды. Бұл жерде бұлар да тұрғызып алды. Не болacak? Енгес. Бұл жер Енгес та келіп жатыр. Яқ, Енгес ар жақта екен. Так. Эксклюзив. Весь. ТХ. Девушка. Так, давайте здесь боламыз, балалар кейінгісіне кіру керек. Израчнесі көрсетші. Так. Минус. Так, оқылады уже. Кім о, Кім о жақсы ойнап кетті ғой? Insane ба? М16 мен ойнап жүр ғой? Так, кіріп келуде Insane. Қолда дробовик. Time of Hunters. Минус. Insane'ның көмегіменен. Үлкен өлесті Insane қосты қазір. Давай, Insane'ның фанатлары бар ма? Я, Цезаның ба? Жітер. Әркім өзіне өзі фанат ба, 3 кел, 2 игрок нок. Так, как минус. Crazy, Каптайн. Так, Insane. Біздің жазу барып тұрма? Да, барып тұрды. Егі бармайды. Қақауыр керек. Так, чуть-чуть.
Жігітлер, бәрі зор. Лоббиді қоя тұр, лобби. Молодец. Как, не жігітлер? Бәрі зор. Ой, тосылған жоқ. Бәрі бар. Сіздерге айтаман деп, маған звонок келіп бұйдырды. Сіздерге айтып отқан затын бәрі өзіме бұйырып жатыр. Звоноктың бәрі маған келіп жатыр. Жігітлер. Bizimle komandanın qaysi komanda жауап жіберді. Сен командаң ақтан білек. Өзің командаңы тауып ал бірінші. Хамизат анықтастырып ал, одан кейін ке. Арқаны сөйлесем жақсы ма? Кеше шайып отырған ғой. Головка. Так. Және кімдер бар? Инс, Бека. Саке. Санчо. Қыпшақсың ба сен? Мен қыпшақ емеспен. Головка. Қыпшаққа вообще байланысым жоқ. Так, молодец. Тысы Санчо. Бұл да меніңше ena игрокка. Так, сіздер полный берілеміз. Şimdi кіріп кетеміз ойынның. Мияқта жыланлар. Не өп кетті? Семсек. Так, GTM. Қайда? Кім біледі? Кім өкілес жіберсеңіздер. Сақал. Fix knock. Gain smoke. Давай. Так. Кімге модер керек, жеттер актив боламыз. Модер беремін бәріңізге. Лайкас, коммент жазып актив болсаңдар.
Да, свин смог. Так. Саки. Бір өзің не істеп тұрсың, да, свин смог. Так, жыландар не істеп жатыр? Жатыр ғой. Жер бауырлап. Самес бұл жақта. Тыха. Тимана Чили. Так, весь. Доходил көрсеміз. МС. Ойнақсиде. Қыр қарапайым қареке. Так, кіріп келуде. Не істейсің? Да, я свин смог пасшата. Но қылып игрокларды. Как уызды, но... Бит демедік қой, бот дедік қой, галока. Так. Стоймын, компьютер алып бақтан жетер. Телефон сәттілі. Сәттілі даже послушар. Redmi Note 3 Pro. Redmi Note 9 Pro, короче. Атыңыз кім? Менің атым Ридба, жігітлер. Давай, лайк басып қалдар, лайк басып отырып жігітлер. 15-ші команда ТХ. Тема фантастический дейсілі. Бір өзі, қиналасың. Бір өзің тұру деген зат ол, МС. Так, шуда 30 игрок, 12 команда кішкене зонада жігіттер. Жыланлар ақыра кіріпті. Так. Бәрі бір ноқ қылды. XS. Так, алдың ойынымыздың топ 1 алған командасы жігіттер. Жетем, братит. Жетем. Олды башы. Бірақ 2 игрок қалған, топ 1 алып кете алама деген сұрау бізді қинап тұқты. Дәулет Абдукадиров. Дәулет, сен енді көріп тұрттың ғой? Алдамаса ғой? Бір жазған шарсың, одан артық жазған көрмедім. Фамилияң чөт-чөт таныс болып тұпты. Мен өзі актив болғалар қалай білмеймін. Да, көрің. Патрот гейминг ба? Борса отқан ба? Көрек қане. Рейдж, так, қандай ротация болар. Шпикер орта тап қойдақсың сен. Отқаныңды қара. Энкяс. Жігіттер, ең қызығы бар ғой біздеріне.
ең біріншісі Өзбекстан көреді да. И одан кейін Москвадан көреді екен. Үшінші орында Қазақстан. Одан кейін төртінші орында Қырғызстан. Түсінбеген біздерді. Даже мен түсінбеймін, тәжікше вообще басқаша. Ойлағанымыздан қиын жігіттер. Абаз, что там? Маған бір модер берсе, өмірінде модер болмадым, YouTube көруден басқа талап жоқ. Кітте актив бол, беремін модер. Беріп қойға сәсті. Ассалаумалейкум, брат, стрим көрмет. Кешігіп қалдым, жұмыс істедім. Мұхаммед Бектұрсинов. Да, зән жоқ. Уалейкум ассалам. Так, үлгерсең, или минимум 2 ойын анық ойнайсың. Брат, мен дәсті өлетпен ғой. Брат, күнде стримді жазып, лайк басып жүрмен дейді. Дәулет жадам, сен бе? Молодец. Сен кеше бір мәрте топыра алдың, 2 күн алдың. Кешен алда күні. Одан басып танимын алғышпын. Және актив бол 1-2 күн. Мен саған бер жүрім. Сразу. Ондаларға басы ақырына шейін отыратын балар бар. Оларға бермей аптым. Өкілейді олар. Сен берім. Insane. Что за шпика? Не вот ты что, ладно? Так. Он игрок, житы команда житлер. Давай. Go. Али, киберармия игрока. Эксклюзив, XS Мойнақ, жыланлар, GTM. Дэс Санчо бар. Аза, Азиз әкем ма? Айырдың. Қиямет жатып қояды екенсің бар ғой, как будто сен Азиз ешкім көрмейді да сені, я? Санчо қалай болса солай кіріп кетті. Өзі өлем кетті. Жыланлар. Insane бар. Кали не істеп жатыр ең қызығы. Жыланларда уже нок. Біреу. Жетем хорош. Бизат өзі не без акциз брат бесплатный болса алып қояды. Бизат өзі не бере жақсыз брат бесплатный болса алып қояжақ. Что-то Мұхаммед бесплатный болса тұрас және жассан ғой сен, 19 килл, чё за? Жыланлар. Не беле. Бірақ рекорд сіздерге дейсіз жыланлар. Insane, XS так. Жыланларға дейсілі. Бірақта ең көп килл қылған команда. 25 килл. Плюстен қалмай қамай жетеді. Да, жігіттер ұмады. Қамай жетеді. Актив болсалар модель беріп жіберем. Ана ключтің сурет тұрады, четко өп тұрады. Біздің ботта бар ғой, сондай модель белгісі тұрады. Insane. Уже ана прицелға уже скин алған ғой, Insane. Так. GTM, мында GTM игрока бір өзі қылған.
Не болды? Не болды? Кетті. Аумин. О, аптечка ұрылып өтті ғой, Чё, қандай ақылдасаң. Сене бір аптечкің бар сенге. Модерма дейді. Мұхаммед молодец. Yapayt, маманы бала берген. Ешкімге килам берген жоқ. Молодец. Жыланлар. И сел. Жігіттер, го. Қызған сасып кетеді жігіттер. Модернес. Модерн. Жігіттер, лайк баспасаңыз, подписка баспасаңыз, коммент жазбай, қолдамай отырсаңыздар, мамаң жұмсақ болады, қазір шығып. И ананы беріп жібер. Сіз жібер деп. Давай, мамасына қорғатылар. Мамасын hürmet ететілер, лайк басып, қолдап отырамыз. Insane. Бір өзі. Емес, және қасында адам бар екен. Бір игрок, екі. Қалай жайласқан картада көреміз. XS. Excel. Smok. Winsmok. Жер қыржыланды ғой, Так. Excel кіріп келатыр. Жан Азғантаев, Winsmok. Insane сонда және бір мәрте болып қалacak па? Бірге бір. Минус. Так. Жігіттер. Insane. 7 kill командасымен бірге. 2 игрок қалса да топ 1 алып отырыпты. Молодец. Ай, Аббас, оған қайдем о. Так, 12 kill, Excel. Молодец, жыланлар. Неше kill қылып жібергені? 21 kill. Молодец. GTM 6 kill мен 3-ші орында алып кетті. Как бұлар? 0, 0, 0, 0, 1. Как? Өтешілі киллер бәрі. Бірінші, 2, 3-ші орындалар достойны. MC нивелі. Картоп, Эдвин. Бұлар 14 kill. MC 12-ші орында тұрған команданың өзі 14 kill қылып қойыпты жігіттер. Молодец, ә? Так, 6 kill. Team of Hunters 7 kill екен да. Бек, бұлар 14-ші тұрған команда 9 kill. Молодец. MR 4 kill. Бұлар жас команда MR деген. Как бұлар тағы? Плудатский 2 kill, как Пантом. Бұлар жас игрок еді. Тем Қарекең, бұл жерде 2 kill. Не болды? Тем Қарекең топ көрейік. Әна 1 kill. Және Тем Қарекең 0 вообще. Team of Hunters кешегі күннің звездасы. 23-ші орында жүріпті, 25, 23, как? Не болды? Бек. Так, эксклюзив. Бүгінгі ойынымыздан 2-ші мәрте топқа дейін. Insane және 1 мәрте MVP. Кетлер. Не деген, ә? Қазір көреміз, ең көп kill. Не, 18 деп тұрды, что-то пак. Неше адам қалды? Адам қалған жоқ, тасылды бәрі. Жігіттер,
Oyuncular Madets Insan'dan 2 marta ekskluzivdan 2 marta top ko'rdik bugunga. Insane 2 marta MVP aldı. 63'sini salib beriladi. Так. Қазір ашылатчиктер уже айтылды. Бұл бәршіңді ашылатчиктер Руслан Ұзақбаев. Оған не лайк, коммент жазып кетті. Не лайк, басып отырың жерлер. Мен сразу басып. Дайын болсаңлар, сразу ашып беремін қазір. Еме, екінші карта Мирамар деп отырып, не болып кетті? Ерангел ашып бердік бе? Қазір жерлер, Мирамарға тайған Shane отырып, Buckingham Мирамар картаны. болады. Hello.
Jigitlar, bitta pagoda o'zgartmasak bo'lmaydi, jigitlar, bo'lmaydi. Tez kirmasanglar qolib qo'yasizlar. Qora yarangeldan mazas qilib ketmayman, jigitlar, nizat bu. Qora yarangel, nizat. Tak. Tak. İnternet katıvadır. Sen de mi? Tamam. Üst satmaya çıkarcı geçer. So Erangel'de birdek oyun zat bu. Tak Erangel emas, Miramar jigitlar. Tep pagoda o'zgartirimiz kerak. Erangel deyiversanglar, hamma bir joyga tushishini biladi, spotlarini biladi. Olay kelishmaydi. Miramarda ham spot olin. Ping bot. Nega bo'lmaydi? So'ng shuni vaqt passa o'nglayingizga qarab singlar jigitlar. Tak. Tak. Звоны кетіп кетіреді балалар. Так, молодец, адыски. 3000 дана дейді да. Және де басқа да дана теткелер бар. Міне, спиде. Үмітлер, рахметлер. Әй, өлі. Мәйті бар өлі. Так. Өлі, саған. Так. Так.
Жігітлер, 70-ші лайкты басқан адамда бар ғой, игрокымызды. Ертең қыздар апқашып кетеді дейді ғой. Адам не кірмей қалды ғой. 80 адам кірді ғой. Одан артық не керек, жігітлер? Жетеді біздерге. 60 адам өзі жетеді. Так. Так, жігіттер, карта, Мирамар картасы, сол үшін Мирамар картасы жоқлар. Кіре алмай атырыпты. Сіздерге жуап кіре алмай атқалар, жігіттер. 19 слотта Назар деген кім? Неге о? Тегі басқаша болса көреміз. Так. Так, айттым. Жігіттер. Он должен слот, Назар. Да, айттым ғой. Ей, сенді. Күйдіресің, ә? Зульфат, что там? Так, 19 слот, таза. Даука кірді ма, Даука? Что там, Дауканың ойыны ашылмай жатыр ғой. Жігітлер, 70-ші лайк басылмай жатырыпты ғой. Давай 70-ші лайк басқан игрок. Так. Не дейік? Айтпай жатыр басып жібердіңіз ғой, жігітлер. Давай. Кет, го. Го, а? Го. Го, жігітлер. Го қылып жіберек қана. Жігітлер, Патрот Гейминг қайтты дейді. Көрек қана Патрот Гейминг қайтса. Нешінші команда? Hamma komanda qaytadi o'zi. Tog'lar ochdik. Uyga qochdik deb qochib ketmang, jigitlar. Так. Tog'lar ochdik. Uyga qochdik. Давай, omad jigitlar barchaga. Давай, basamiz. Go. Eng yaxshi o'yinlarni ko'rsatdim. Eng yaxshi o'yinlar ko'rsatdim, nasib etsin jigitlar barchaga. Да, hammaga umid, mаған жеңіс дейді. Да, топпар MVP-ni алып қайт самандар. Umid. Давай.
кім топ МВП болады. Және эксклюзив емес жігіттер. Қане тоқтатамыз эксклюзивті. Insane. Давай, қорқатын жер жоқ. Хамемізім күшіліміз. Дракула кірген. Молодец, Абдулла. Бұл да бар. Ең жақсы игроклар. Меніңше бірінші командамызда да шанс бар. Екі игрок жақсы тандем қыла алса. Енарда батышқа көрсе, жақсы. Вами, Альфа, Миран. Ол да жақсы жетем фул. Короче. Жетем қалпа. Как жақсы құрмет. Бәр жақсы игрок. Күшілі жігіттер. Патрут Гейминг. Фантом, Зико, Дауран, Құрал. Да, Патрут Гейминг. Қане? Көреміз. Эксклюзив фул. Темов Хантерс фул. Саке, ДС. Және Яна, МВП, МС, YouTube Палатасай, Темов Хантерс. Сеза, ойын көрек сенен. Давай. Бар шигамет жіктер. Патрут Гейминг. Көреміз Патрут Геймингді да. Как Эна, Вис, Темов Хантерс. Will not alone. Эна дегеніміз. Қане? Так, Will not alone игрокларында көрсетеміз. Санчо бар бұл жерде. Эна игрока. Стримге. Көреміз. Файт баслап берсе. Бұла жақсы түсті. Толық файт көрсетуімізге болады. Бұларда да. ПТК ойынға қайтқан ба? Да, Патрут Гейминг. ПТК дегені. Самый бас шықты. Маджо. Так, минус. Лихам. Винтейдж. Пане. Ал, Патрут Гейминг. Бірақ бұл жақта файт баслап беруге жақын ғой Санчо. Ал, сен отқан Патрут Гейминг кетіп қалу өзілер. Ал. Чуза, қайда? Ойыншылар да файтқа жақын. Темов Хантерс та жақын. Ебать, мен бір өзім қиын ғой. Жеттер алып беру. Патрут Гейминг. Зико. Давай. Лайк басам жеттер. Го. Мені шығар жіберді ғой. Білмеймін сен қалай шығар жіберген. Серік, қабарымыз жоқ. Так, Чуза. Патрут Гейминг. Винтейдж бұл қарап отқан жоқ. Бірақ бір минусы бар. 2 килл болады, бірақ әрбір жаққа килл аламын деп 1 минус бере беру болмайды жеттер. Так, бұл жақта кім бар? Галока, Брус. Чоза. Сен бе кеше біздер неріп шығарған, Не? Че там? Тауып алдың ба сені? Кеттік. Да, лайк басам жеттер. Мен көзіме көп көрінген, как чатты бәрін қарап отырпан. Сразу ответ беріледі. Мен қызғы жеттер. Мұнерде қиямет файт болады қара жеттер. Менерде 13 бас, бұл Даука деген көзге көрінген 13 игрокларының бірі, және жылалар. Бірақ олардың қарсыласы жеттер, оларға ғанда жақсылық қарсылық көрсетеді. Менімше жақсы тандем болады бұлар. Абдулла, Дракула. Мен оларды білемен ойларын. Даже бір өзі да көп зат шешіп минус. Да, ойның шықсы ма деймін Дракула. Үлген смак. Да, молодец. Бірақ Абдуллада. Бас, 13 бас. Бұл жерде. О, нету связа бұшықсын. Да, Санчо нақыл отыр. Так, қайда еді бұлар? Да, байқадық. Тима, Рейдж, Кензо. Так, өзерінде да. О, 3 нок. Динамо. Ойлайсың, Тима. О.
Қалай аттады баспен. Алып беріп үлгердік. Жетіп келдік бұл жаққа. Минус. Бірақ we are rich. Бір игрок минус бұларда да. Ана жақсы қарсылық көрсетті бұларға жігітлер. Молодец. Game of Hunters'те ойын көрдік. 4 kill. Және қайда fight. XS. Сакеден ойынымыз көруіміз мүмкін. Да, бұның бәрсесі қаралпаға юрықтар жігітлер. Немен деген қаралпақтың киберспорт бойынша абыройын көтеремін деген юрықтарымыз жігітлер. Олайық ұстаңдар. Саке. Evil Not Yellow юрықтарына қарсы. Давай. Так. Мы начали. Бір өзі. Сол үшін бірге жүру керек жігіттер. Сол жүрегінде мақтайтын бар. Жетуге бұл жерде МС, ДС Финсман, бұл жерде Қыржылан, Картоп, так. Қоя игрок бар. 3 команда. МС келі сала бұл жерде. Минус, бірақ 4 кило бар. Так, Қыржылан, Финсман. Что за? Кулак, что ли? Картоп болды. Патака көрсетсе, братан. Патака файт қалсан көрсетемен. Шпикер үйіп болды. Файт болады ғой енді бұл жерде. Файт көрсете алмасам. Бәр Абдулла. Да. Баз. 13 баз. Давай. Инна Банкай вашата файт көрсете отыр. Так, олар тауалан ба сразу? Да, тауалан. 3 кило бар. Уже минус ба? Да, уже минус өзгеріпті. Мияқта не? Банк, ена Twinkle. Қыра. Террор. Так, ақыры ноқ қылды бұл жерде. Абдулла 13 базды. Що за? Мен білбедім. Тимейтік қылатыныңызды. Ішін біліп отырып тұған себебі Дракуланың бір өзі кетіп қалды ғой. Абдулла таңдайым. Бұл поддержка бермедің сен. Итек қарап отырыппын сен сондай қылатын. Хе-хе. Тимейтіп болмайды олай жігітлер. Абдулла, бұл жерде сен өзің ондай қылмай жәрдем бергенде Дракуламен нормализация ішпетініңіз. Нормальный жерге баратыныңыз. Өзбектер жоққа ішіп кетті ғой дейді. Так. Келу керек. Келеді ғой. Лайк го, 90 лайк дейді. Давай, жігіттер. Сіздердің қолдарыңызға келеді. Рак, террор. 90 емес. 100, 200, 300 ғой. Патрут гейминг, крак террор. Так, мне патрут гейминг жігіттер. Физико, фантом, құрал. Так.
Так, жігіттер, телеграм группадан неге шығарып жіберді, андай жігіттер, лишний зат керек емес. Себеп андай беспонятный, как өзінше сексуальный сөздерді айтып, өзіне понять кесіп алатылар жігіттер. Мен телеграмды ешкімге жаза бермеймін, бір-екі тапқырлар. Неге блокқа тықтың деп жігіттер. Болмайды олай. Мен бәрі шығармаймын сілерді блоктан. Ондай балалардың маған Қарлыбақ атынан шыққаны келемес жігіттер. Расы. Малика Жалғаспаевна. Брат, атысып көрейік, модель берің. Атысып көреміз. Жігіттер, любойыңызбен. Сен қазір 726-шы өчіртесің деп қояды дейді. Ойнамайды. Уақыт болса отса көреміз арқайын. Модер. Қазір келе сала модель сұраған байды ғой. Да. Қызыл аккаунттан кіріп. Өзінше. Так. Террор. Кетті. Бұл жерде жене бір команда бар ғой. Пуант, жерден бері ала ма? Бір өзі. XS, так. Так. Жақсы қарсылық көрсетіп отыр. Молодец.
Al жігіттер, енді лайк подписывайтесь. Опасный. Так. Тема фантерсна заксой. Женя хотел попасть. Бернар. Сеза. Тема фантерс. Evil Notilla. Unix Sonic. Cloud. Walkers. Кали. Так, Вонич Пас. Давай. Несет вас. Киллер саны команда бойынша 8. Қырлан. Винзман. 2 Так, база. Ой, жүзлайк қазір болады қарап тұрмын. Мамасын қорғатылар бар ғой. Мамасын құрмет ететілер бар ғой. Білем. Шепесте ойнасаң көржігі ма? Так, әне, мамасынан қорқатылар уже бір лайк басты. Мамасын жақсы көретілер ба? Давай. Бас. Еще файт. Қазір сенде болады файт. Мен білемен бас. Қарап отырмын. Сенде файт болуы мүмкін емес. Асила ойда. Да, 60 ғой. Дохан. Я уже ортан да. Ротация флуда, X34, МВП, қарапайым қарекең едіге. Так, және Unix Danik. Бұл жақта еркін болғашыларсы. Күнді файт. Да, банд. Сен қатеге жол қойдың. Үшінші карта болып отыр ғой, төртінші картада. Қызлан. Қызлан, қырдағып қойдың ғой сен. Так, смог. Patriot Gaming. Мұнда Patriot Gaming'ді ойын көрім сәне. 8 кіл Patriot Gaming'де Zico. Жоқ, қинап отыр ғой жылаларды. Смок. Так, минус. 2-2 енді. Смок, бас.
Ziko, Tural. Kim alады жігітлер? Минус. Бір өзі. Минус oldu. Өзім деді ғой Ziko. Так, Патруль Гейминг, молодец. Да, Патруль Гейминг қайтады деп болады екен. Күнде бола ма? Да, күнде болады, лавли. Подписаться басып қой, ұмытып кетпе, себебі каналдың жігітлер подписаться баспағандар. Канал жүйтіп ынтымақтылығы жоғары. Мысалы телеграм группамыз бар, достасыздар, ойнайсыздар, жоғарылаңыздар. И командамызға жоқ болса күнде болады. YouTube каналымызда жүйтіп алуымыздың себебі дегенім, жігітлер, себебі бұнда тастадым лавли. Телеграм группамыз и телеграм каналымыз атты Қарбақшың киберспорттық сондай айтылған. YouTube каналымыз аты болса сәл басқашалау, өзгешелеу жігітлер. Так. Өзгешелеу. Сосын таба алмай қалуымыз мүмкін. YouTube Сеза. Қайдасың сен, Сеза? Дәм, нереге ғой? Excel. Эксклюзив. Бұларда да бір минус. Бұларда да бір минус. 3-ке 3. Да, реваншыңды ал енді. Сеза. Инсайнның реваншыңды болады. Да, жақсы ойнап отыр Тима. Да, инсайнды жақсы зажимар. Көреміз, инсайн. Так, вейп. Леон, мистер. Так. Вейп MR файтылып жатыр. Видеода Сеза алмақ. Не үшін? Не істеп жүрсің Сеза? Бұл адыскей. Давай адыскей сыйла. Давай. Файт көрсет. Патруль Геймингге қойған бұл жерге. Excel матса тұрады ғой. Эксклюзив қашып кетіп. Атаға салып қапты бұлар. Міне ротация деген, міне тактика деген. Так. XS, да, басқа да. Минус. Фантом қоя қой болды. Как онешке Патруль Геймингде. Әйтеуір нок болып қалып жатыр, әйтеуір еплеп атырыпты балаларымыз. Иді нот елон, Excel, эксклюзив, едіге қарапайым қарекен. Едіге не істеп отыр? Бір өзі 4 кел. Командасымен бір келді. Өзінде 0 екен да. МС. Пауза. Минус. Так, жақсы ойнап жатыр. Вип еркін. Командасында 10 кел. Өзімде 2. Так, инсайнда 4 кел. Жігітлер, инсайн тоқтатып аламыз ба? Жоқ. Сонда не инсайнның күні ма не жігітлер? Давай тоқтатамыз. Басқа адамларда МВП алсын, 60 алсын жігітлер. Инсайн қазір 2 ойында топ-1 алды. Командасымен бірге, эксклюзивпен бірге. Өзі МВП 2 ойынымызда да. Патруль Гейминг, Зико, Фантом. О! Қиямет қой урон. Жанын жей жіберді ғой бір уақыттың өзінде.
Кусер 01. Давай, жігіттер. Лайк баспаған қыздар тастап кетеді, жігіттер. Қызданыспады сөйлесіп жүрген. Телефон алмай қалды. Так, бассаңлар. И подписывайтесь, и коммент бәрін жазып отырсаңлар, жігіттер. Молодец. Уже Инстаграм, я мысалы Телеграм аккаунтын қарап көрсеңдер, уже қыздар жазып тұрған ғой. Ой, не қылатсың да? Даунфайт, және кімден көреміз? Так, Али. Фуркан. Бұлда жасырын Фурканда. Бірнеше мәрте МВП алды. Бұлда. Walkers. Excel Крезинок. Молодец. Insane. Әмді так, және бір мәрте қалды. Екеуі қалды. Дуа. Еще. Және топыр алып кете ма? Так, әмді Insane. Жақсы тандем. Молодец, Walkers. Звезда как. Кажется, Так. Так, десем. Так, есіме түсіп кетеді. Так, қазір Insane мен бірге өріп кетті. Не өріп кетті? Уа, істеп қойды. Речь, так. Содан кейін Эрангел жейтер. Так, I will not alone. Патр деймін жоқ па? Бірақ еркін елі еплеп атыпты. Не болса да, яна банкай. Так, жігітлер, ярым түн болса күн суық білесер. Азет PUBG ойнап отырған жігітлер мамаларыңыз жұмсап қалуы мүмкін. Давай, лайк басып қоямыз. И потом гарантиялы боламыз, те. Что за граната ашып кетті ме, не өп кетті? Логез. Вейп еркін істеп отыр. Давай сен шап. Давай, жігіттер, лайк басып тұрайық. Міне ғой, но файт деген. Яна, үші игрок. Минус. Кейін қандай карта? Кейін карта. Эрангел жігіттер. Эрангел. Кейін картамыз. Дайырланып отырамыз. 8 игрок, 3 команда. Жақсы ойын болатыпты. Да, Эра. Кейін карта Эра. Мокес. Жігітлер, подписаться басып қалғандар, подписаться басып қойым, жігітлер, ұмытып кеткендер, байқамағандар. Давай. Жөйтіп алыңыз ынтымақтылығы жоғары, жігітлер, каналымызда Telegram каналымыз бен YouTube каналымыздың парқлары басқаша атлары. Telegram каналымыз бен группамыз аты Қарылпастан
Киберспорт болса. Так. Немізде YouTube каналымыз Extra Action Game. Рекке шығу үшін агеншін шақылып көппіз атын. Басқа видеолерді көрсін біздерді деп жігіттер. Ал превьюлар күнде 2-3 күннен алмаса тұрды. Таза превьюлар, таза командалар кеп атырды. Таза командалардың капитанлары. Бұл сіздерден айып болады, егер превью өзіңіздің командаңыздың аватаркасын бермесеңіздер, жігіттер. Ескі аватарка болса тазасын алмастырыңдар, егер ескі болып қалса сіздердікі аватаркаңыз. Мүмкін біреулер алмастырады ғой, жаппай қалып кланның аватаркасын. Сондайлар да бар екен. Ертең күнгі аватарка өзгереді, жігіттер. Командасы жоқ. Кланның аватаркасы жоқ. Қазіргі кланымызда хабарласасыздар, тастап қойсыздар. И соларды қосады. Да, одан кейін турнирдан тезде тартып. Фокус. Қарбақстан развитие қылып сама киберспортпен да, несі бар оның? Lovely PUBG. Отырды ғой Қарбақстанда киберспорт как отырған төбеде кофе ішіп, газет тиіп, қанасынан шықпай. Так, өздеріміз өткізе береміз, балалармен бірге. Фокус. Міне ғой игроктар деген. Қарсылас кім болса ем қашпайды болар, ешқайсысы. 9 кел. Бәрінде М416. Акем ойнап атырып. Баки. Ебай, ебайден өзің оқса. Минус. Со, бірақ стример азда дейді. Да, стримерлер көбейдем сіздер ассистен. Жақында бастайды, басқа да контент мейкерлерім стримін. Әркімде біреуде техника жетіспейді. Насос. Біреуде телефон, біреуде компьютер как төмелеу. Біреуде интернет проблема. Wi-Fi тартпасақ жүдә қиын. Тариф төмен болса ол да қиын. Өзбекстанда атасының басы ценалары басқа елдегілерге қарағанда. Так. Мәселен мен Москваның өзінде білемен 600 рубль менен шексіз қолуға болады жігіттер. Вообще так зор. Скорость деген масқара. Даже 30-40 мегабайтқа дейін шығады секундына жігіттер. Не зат олай? Жердің астында метрода жүргеннің өзінде сондай скоростқа шығады Москвада. 600 рубль, как 90 мың ба? 100 мың бола қойсын жүздік так. Өзбекстанда 2 есе. Даже мобильнигі ондай жоқ та. Как басқа елдерде, так мобильный интернеттің өзінде стрим қылуға болады. Бұл жерде Фурқан, Вокес, К. Да, Вокес алуға лайықлы еді МВП-ны себебі бұл жерде топ 1 алған игрок бар ғой. Кали, сен ба не? А? Ливинхо? Ну, сен ба не? Так, Вокес деген как достойный игрок себеп жігіттер. Бірінші ойыннан, екінші ойыннан топ алған игрокымыз бар ғой, Insane. Эксклюзивпен бірге. Тап соларды минус қылды. Одан кейін достойный болмай неғады жігіттер. 6 килл менен командасы бойынша 10 килл. Молодец, Вокес. Хабарласасаң, МВП-ңді алып кет жігіттер. Evil Not Alone, Баки, Банкай, Коба, Спидей. Молодец жігіттер. Еблеп өзіңізге кевасылар. Қаншама абырой бар еді енаның. 9 килл. Үшінші орындағылар. Теклер қойып алсаң шүрде жақсы болар еді жігіттер. 2 килл мен. Азисака, Кокрейч, Клауди, Лада, Нонейм командар. 4-ші орын. Вейп, 5 килл. 5-ші орында. Эксклюзив. Міне, бірінші ойын мен екінші ойында. Да, біздердік Wi-Fi бітпейді. Эксклюзив. 6 килл мен қап қойды. 6-ші орында. Бірінші мен екінші ойында. Жігіттер.
MVP топ 1-де бермеген 2 ойын қатары эксклюзив. Қазіргі ойында 6-шы орын. Так, Patriot Gaming 8-ші орында 13 кел да өзіне кеп атыпты. Team of Hunters азғана болса көтеріпті 5 кел 10-ші орында. MR 0 3 кел. Так, молодец. Жыланлар жақсы ойнап кетіріп еді. Көсіп қалды. 9 кел 13-ші орында. Зайнулла Абдрашидов. Ассаламалейкум. Уалейкум ассалам, жігітлер. Енді келіп атқан баршаға ассаламалейкум. Енді келіп атқанлар да бар. Сағат 12 болуына қарамастан. Так, 0. Абдулла Дракула 16-шы команда. Сіздерден көп зат күтемін. Кяр. Так, бұлар. ШТМ 2 кел 0. Қалың бәрінде. Молодец. Вокес. Фуркан. Каали. Зуар. Так, молодец. Біздің мода бірінші орын қойған ғой. Ең көп кел қылған игрок Patriot Gaming. Зико 6 кел. Зор. XS. Так, ең жақсы игрок дейді. Да, молодец. Так, бұл шикін банан ойда бак болып қалды. Зайнулла. Что там? Шүкір. Бәрі зор. Давай. Қандай карта болсын жігіттер? Қайсы карта болсын жігіттер? Давай, тездетеміз бе? Да, ойын қызып отырып жігіттер. Қалпаев, шүкір, бәрі зор. Хамза Абдулаев. Брат, тезірек ашайық та. Сіздер актив болып, подписаться, лайкларды ұмытпасаңлар. Біздер де активпіз. Так, кейінгі ойынға. Уже ашып отқан болу керек еді. Шақ керек. Жігіттер, кім? Левинға мияққа ID паролін жасап қойпан телеграмға. Өзім хабарласып, стримнен кейін таңға дейін айтыр салынады, анық салып беріліп атыр күндегі күнде. Эрангел, да, Эрангел бұл жігіттер. Так, қазір. Қазір. Кіремін. Алдамасын есім, аңлайым. Левин қой? Онда күман қойма, баларды желесен бесің. Не жазап қойдың ба, компьютерде отырып қойған, копировать ету не, қолдың үстіне тұрған зат қой. Өйтіп күман қойма баларды. Өйтіп ойнама вообще. Адам алдар жүрген бе?
Да, ойнама, ондай затпен ойнама, любой затыңды ойнай бер. А так прикол түсінеміз. Ол затың вообще қандай зат ол. Сонша адам қарап отыр, оқып отыр. Так. О, Шындай ма? Әбдір қалай? Ассалаумағалейкум. Алло. Bring up voice chat. Жігіттер, аватарка шоқлар Нұрдәулет Юсупов. Да, оқып болдым. Братан, біздердің де командалардың фотосын қойсыз ба? Телеграмнан тастасам сізге. Да, қоямыз жігіттер. Обязательно қоямыз. Уже ашылып отырыпты ғой, прак. Қазір шыдаймыз. Ай, ашып отыр ғой. Лап. Маған уже ID пароль келген болу керек. Қақтан келді екен? Так. Так, Винсмоктан келді. Вот здесь мобис вон. Мазиктер. Кім көріп үлгереді? Мен кірдім қараң. Кім көрді? Да, болды міне. Телеграм бересіз ба? Телеграм каналымызға өтесен, жақта рейдба деген мен, жігіттер. Қуаласыз. Ой, чаққаны. Жасып болдың ба? Көптер, қойды болды дейді. Жидет тоқтады болды.
Давай. О, уже кіріп болған ғой. Болашаққан. Так. Жігіттер, тез кірмесеңдер қап қоя жақсылар. Уже 60 игрок. Не деген? Давай, тездетеміз. Так. Да. Так. Так, модель қайда бастап болғанда? Бәрі албағанша ғой. Кірамай қалсаңыздар да жігіттер көкелемең. Так. Актив болсаңыздар, бәрі зор. Тезірек басаймыз. Олай қойса, левен қойсаң жыным яман тез шығады екен, Да, қырылпақ сыйла жігіттер, Коля Про. Молодец. Сол көп адамның біреуі сіздер ғой, сәрім интернет қатып қалады, Олар да ойнағысы келеді басқаларда, жігіттер. Тезірек кіреміз қане, асығамыз. Общий проектта 2 эмулятор бар екен. GTM Мира, Эрангел картасы. Так.
Мираморға жетті, Мирамор. Да, МВПға 100 бар жетілер. Жаңа кіріп отырмын стримге. Мерші, және модель сұрайсыздар, Жаңа кірсеңіздер. Так. Не алып шекте басы береміз бе? Так. Диақ 4 картадан кейін 100-ға емес еді ғой да. 100-ға болады 5 карта жігіттер. Мынандай да. Именно прак деп жазылады. ID пароль группаға тасталынады. Сол кезде 100 алсаңыздар болады. И потом санук деп ашылса, значит ол бүткен по кайфу ойналып отқан болады жігіттер. Прак деп айтылды ма? 100. Бұл себебі прак турнирлер үшін даярлық практика деген маңызды білдіреді. Деп қойып кете бересің. Да. Как? Ешкім кек қылған жоқ жігіттер. Merci, что-то. Қойсың қазір. Да. Уақыт болды. Біздерге қызық емес. Уақытында кіру керек. Жүре бермеу керек жігіттер. Go.
Так. Excel. Және бір мәрте топ алуға әрекет етіп көреді. Қазір нешінші карта? Төртінші карта ма? Төртінші карта. Так. Қызық ойын болacak. Erangel картасы. Yaxşı. Babiyev емес. Бебиев сәндерді бұқиман сәндер ме? Мен оқып қойдым, мен жамалап отқан жерімге. Бебиев енді. Сен мені жолдан аздардан топыра алacak аламын деп көріп. Да, Винсмок басла. Да, Винсмок. Кет. Винсмок. Винсмок. Go. Винсмок. Қайдасың? Қызлардың көрген күсіп тұрыпты дейді. Солай ма? Ай, жалақлар. Давай, Винсмок басайық. О, қалқын қарап тұрыпты. Телеграмда ақылылар. Арзан шауадың. Так, Винсмок. Осы ғой. Ой, бля, на связан. Потерял тангра. Кеттік, не қыламыз жігіттер? Шығамыз ба? Қайдан шығамыз ба?
Ja, qaradim. Uxlab o'tiribdi. Ne isteymiz? Qaytlanışamiz bani. Так. Olmaz isterdi. Oldu akıl kırıklarına faş berimen deb atkan adam edi. Так. Сразу тездетеміз жігіттер. Сразу толып қалса сразу басқа жібереміз ал. Сіздерге байланысты. Давай қане актив боламыз. Так, сразу. Так. Сіздер толсаңыздар жігіттер, сразу басам кетеді. Так. Сразу шаққан ғой біздерің олар. Так. Давай. Жігіттер, 70 адам уже. Жігіттер, мәселен маған аватарка жасап отқан балалар мәселен мынандай да.
маған құр аватарканы қойып бер деген шарт емес ондай заттар. Ондай зат қоя алмаймын. Именно со аватарка со тегімен ойнап жатқан команда қапалғанда бір 4 адам болу керек. Со прагымыз актив болу керек, и потом сіздердің аватаркаңыз қойылады жігіттер. Да, уже толып қалды. Осылға жақынбыз. Да, басыл жіберді. Бәрі зор. Макака на Чили. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Что там? Қалайсың, Макака? Аман ба? Так, ниндзя. Что там? Ниндзя не стиватор. Бір şeyге алмайды жігіттер. Жігіттер қазір түсуден бастап, лайк подписка баспай жүргендер. Мен дробовиктен басқа есат таппай. Даже коллиматор таппаған жігіттер бабаларымыз. Кайф етіп өліп кетіңіз жігіттер. Кайф берді ғой ондай. Так, кімдер бар? Қарапайым Қаракең, Рейд, Патруль Гейминг Фул. Көреміз қана. Фантомнан бөлек және Патруль Фул ғой. Молодец. Кімдер қайда? Да, баса жіберді. Қайдасыз? Уже балалар актив қой зор. Қарап отырмасаң, үлгеріп қаласың. Как? Кешіп қала бересің. Ена, Vintage, Patriot Gaming, бәрі как жерде файттың көкесі болады, Бакимен бірге. 5 ойын бола ма, тоқтамаймыз ба? Көреміз қазір. Көріп. Санчо, что там? Уже Акем тауған ғой. Санчо. Как прыгунок. Эвилнот елон юрклара. Давай, жігіттер, подписка. Посмотримся. Минус. Да, Санчо қиналып қалды. Vintage Ilham.
Daha doğrusu toplamayıp simcik. Oneş. Biviv Sender. Vintage Ilham. Doni. Domi mı? Mercy var. Zато Patriot Gaming. 78 игрок. 25 команда full ғой. Жігіттер елеу. 25 команда. Хотя бір игрок болса 25 команда. Тірі. Фокси. Не істейді қазір. Немше атым керек қой. Не істейді тұрна екеуі. Так. Идем отырсың қазір. Игрок ног, Patriot Gaming'de. Kolay doktor var. Devran. BBF Sender. О! Мына кадр түсіргем. Молодец. Doğru. Так, Patriot Gaming минус бұл жерде. Эксклюзив. Қиналып қалыватыр эксклюзив. Қайда? Меніңше мына жерде эксклюзив. Капитан. Шестак. Роллер. Как мындай. Инсейн минус уже. Нюкета. Смешниклер. Так, бақылауда.
Так, нырнук. Что за? Так, ног. И... Капитан Трузуда. Крэзи. Есеп бере алады. Тазата көрсетті. Тазата деген команда бар ма? Білмеймін ондай команда. Назар. Тазата деген команда. Крэзи айтор еплеп жатыр. Рейдж. Бар дейді. Давай, іздеп көреміз. Да, ондай жоқ қой. Бар екен онда. Закупаться. Қайда жүр? Ясныйда. Өзеннен басқа ешкім жоқ жігіттер. Бізге файт көрсету керек. Атырып гейминг. Уже бір скачалған. Өліш. Киллардан алды. Фул. Да, от душева, Назар. Молодец. Айтып тұрсаңдар, көрсетеміз. И ана. Атырып гейминг. Так, страх келуде. Қожа Амантай. Бізге файт көрсету мүмкін. Так, қазір сұп-сұлу файт көрсетеді. Болды. Ролекс. Каптайны доқ қылып жатыр. Молодец. Давай минусымен. Давай. Үшке. Так, бұл жерде соладан екеу. Эксклюзив. Үшеу бұл жерде. Интернет пиздец, лоббидің уақытында шығарып жібере бере ма? Ана, Спиди, сен лайк баспағансың ғой? Я подписка басуды ұмыттың ба? Подписка басуды көріп жүрсен ба? Я, сен коммент жазбадың. Мүмкін бір қателесің. Соның үшін шығарып жүрген ғой, айттым ғой, мен соны тілеп отырмын ғой. Спиди.
Топтайын. Rolex. Жақсы ойнап тұрды. Қайда бәрін бастым ғой дейді. Зияға спиде. Сені бүгін көрмедім мәселен мен. Коммент жазбағансың. Анық ғой. Өзіңді көрдім ойында. Командалардың қасында бір рет байқап едім, бір өзін қап қойдым. Бір команда қарсы. Да, содан ғой бәрі. Бағана коммент жазып кеткенде 5 километр шығатын спиде. Rolex. Так. Жақсы ойнады. Бір килоны алып кетті, молодец. Crazy қалайында оқып жүр. Зонада. Спиде сол басып жүр. Уокес. Бүгінгі әйіміз бар. Алды 3-ші ойынымызда. Сезон не болды саған? Жауып кете бересің ғой? Яна, тағы. Так, XS так бір өзі. 3 кило бар. Команда бойынша 5 кило. Так, надо тут делать. К. Lovely. К. Foxus. Каза Спорт. Мирбек. Который гейминг қарсы.
жігіттер, как подписаться баспай қарап отқанлар жігіттер. Кана YouTube каналымызды сөйтіп алыңызды тұмарлығызды қара жігіттер. Себебі Telegram каналымыз бенен, Telegram группамыз, короче, Telegramымыз бенен атлары парк қылады жігіттер. Ұмытпайық подписаться басуды. Бұл Қарабақстан киберспортын көтеру үшін ашылған YouTube канал. Так, сағат 9-дан бастап күнделікті минимум режим олай қане. Давай подписаться басам жігіттер. Эксклюзив көрсетіп тұрады. Эксклюзив минус қой. Так қалды ғой, так. Сен қайдасың? Сен қайда жүрсің өзің? Міне эксклюзив. Бірінші мен екінші ойында алды топты, болды. Қалған жағын ұғылады эксклюзив.
Дони. De mine BBF sender domi çıkar mine sizlerdi құтқарып қалып бірақ сені құтқармай қойыпты. Так, арка. Так, бұл жерде топқа жетіп келген барлығы таза игроклар. Да, XS тактан басқа. Амантай, бұл жерде ну. Дәрежеттер, Эна Бангай, Эна и XS тактан басқасын бәрі таза игроклар. Жатыр гейминг таки, бұлар да почти таза. Топқа дейін жетіп келіп отқан игроклардың таза, бұлар таза поколение. На банкай автоматически. Молодец. Гойчиклер, лайк қылып пожалуйста. Так. Қызласыңыз көрдеді ғой жерлер лайк баспен қарап отырсаңыздар болмайды олай. Болтаев па? Болтаев. Колпак. Да, жақсы. Ойнап отыр, молодец. HP страйк. Так. Таза ойыншылар. Лидеров мафия. O'zini ochib keldi.
Молодец. IQ күчлü екен сенің. Каракалпак. Ойынына қарасаң, өзінің харакеттеріне қарасаң, так. Өзі шешіп тастайтын ұқсайды көп жағдайларда. Так, бұны салынатын керек етті бұнша. Хоба. Evil Notilan 9 kill. Да. Может, полада житель. Может, отвечаю. Ну пой, симчик. Так, шпарды гранаты var. Молодец. Коба қалай зовут отсын сен? Бәрі дейм ол бұл. Давай ендігі қарда сандық болады. Жағат болды себеп. Да, сандық қыламыз ендігі қарда. Реакция көрсетесіздер. Да, сандық анық. Сөйтер. Команда Б 13 kill қыламыз, бірақ топ бір мәртеде көрсетпесе. Соның үшін команда Б тыныр ойнау керек. Асықпау керек. Міне Коба жақсы ойнап отыр ғой. Шанс бар бұда. Мына ойнауыз, 2-3. Каво. Давай. Гранаталар қалай жүр. Давай. Али. Ивер армия игрока. Давай. Так, минус. Да, санук. МВП, HP, страх, менімше. Эна Бакай, Эна Коба. Молодец, сейчас ойнаңыздар. Бұл жақта екінші орын алған командамыздан 10 kill команда емес. Молодец, Алишер. Так, Карагалпак, Leader of Mafia, как Нурик, Patriot Gaming, бұлар 3 kill. Одан кейінгі 5-ші. No name деп айта аламын жетілеріміз, но тек қойыңлар алдыңда бір қаланға өтіңдер жетілер. Қарылпақ қаланға эксклюзив. Азғана 15 жетіспеді. 5 kill менен 6-шы орында. 13 клан игроклары бұлар. Қайта Доми деген игрок
6 kill ысырып тастаған ғой. 11 kill командовый. Қойшықлар 2-3 kill. Қарапайым Құрекең. Патруль Гейминг. Бері Фантом 6 kill. 14 kill да? Молодец. Evil Not Elon 3 kill. Rolex 1 kill. Және бомба қылғалы бар ма киллді? Sunset 3 kill. Там Hunters не болды? Сеза. Сонша күтесің, кіресің. Яғы оны. Тем Қарекең. Олар да ойын ашылмай жатыр. Яғы Тем Қарекең емес. Кяр. Олар басқа. Патруль Гейминг. Не болып қалды? Кетсер. Фул көрдіңлер. Фул жауылдыңлар. 3 kill. Олар тұр. Evil Not Elon. Бұлардан ең ақырға 0 kill. Онда тезірек ашың үйдің іші ұйқыла дейді. Сен үйдің іші ұйқыла деп айтатын себебі мен уже айтып қойған жерлер сіздерге. Лайк, подписка басып қойыңлар. Болмаса үйдің іші жұмсап қалады я. Ұйқыла деп айтады. Я светің өшіп қалады, я телефон заряды өшіп қалады. Я лутты алып өліп кетесің. Я парашютты ашып кетеді жігіттер. Давай сонша лайк. Коммент. Хотите отсансу вообще жігіттер. Болма. Қыздан сасып кетеді ғой. Фантом 6 килмен ең жақсы. Ең көп килл қылған ойыншы. Рези. Ең жақсы игрок молодец. Последний кровь. HP страх. Ең ақыры қан төгсесі. Молодец. Да. Қыздан сасып кетеді десе, қыздан сасып кетеді десе, сразу басасылар лайк, жігіттер, Ой, жамалар. Ой. Да. Сезілмей қалады дегенде қорқатылар бар екен. Мамасынан қорқатылар жоқ қой, Да? Қазір папаңыз ярым түнде магазинге жұмса жібереді, жігіттер. Міндетқа жұмсайтын айтпақ қойын. Осы лайк басып қойын, коммент жазып қойын, жігіттер. Азғантай болса да. Тезірек ашыңда. Да, тезірек ашамыз. Мен ондай актив көріп тұрған жоқпын. Так. Бомба актив қылсаңдар. Молодец. Бір адам қалып еді ғой. Так, бола ма? Жігіттер, сану ойнаймыз по кайфу. Реакция. Көңіл шомылып жүрген игрокламыз бар ма? Давай, енді реакция көрсен. Пракқа уже бір болып қалды жігіттер. Қалғанда буткемп. Таймыз ба? Да, буткемп ойнаймыз. Давай. Жігітлер, ашылып отырыпты буткемп. По кайфу. Давай, реакция. Шомылып жүргенде бар ма?
Ал сол кезде бар ғой жігіттер, қызық айтайын. Ал буткемпке түсесіздер ғой. Парашютіңіз сразу ашылып кетеді. Еш оружие да алмай өліп кетесіз. Кулакқа өліп кетесіз. Әйтеуір сондай бірдеңе болып қалады жігіттер. Телефоныңыз заряды өліп қала ма? Свет өшіп қала ма? Бір болады жігіттер. Әйтеуір мамаңыз жұмсап қалады. Әйтеуір бір зат мешать береді. По-любому бір зат мешать береді жігіттер. Қазір ойнап отқан уақытта. Сол үшін лайк, подписаться, коммент ұмытпаймыз. Давай. 100 қылып жіберейік жігіттер. Аз ғана қалды. 8 адам. Одан кейін жаман заттар айтпаймын жігіттер. Так, маған ID пароль келді. По-любому YouTube-тағыларға бірінші барады пароль ID. Білесіздер, YouTube, не, праг емес. Ойнада по кайфу ойнайсыздар. Алпыс жоқ. Бірақ реакцияңызды көрсетесіздер. Кім ақырына дейін қалады. Ең күшті игрок кімі біліп аламыз қазір. Мә, bootcamp. Жігіттер, ID деген атак бар ғой. Мына go bootcamp. Қойым мұны сіздерге YouTube-тағыларға бірінші бердім. Телеграмға енді тастайман. Тастаман телеграмға әлі болса. Тастадым ғой жігіттер. Ой, тастадым ғой. Bootcamp жігіттер. Сквад. Көреміз қазір. Адам санына қарап жігіттер.
Что там? Шик қылай мама. Бүлдірдің ғой дейді. Что там? Не қылдың брат, бүлдірдің ғой дейді. Құрал Шерпаев. Білмеймін енді. Бұлай жайғасуына қарап отырмады. Біздің игрок. Сразу басқа жіберді. Мен де түсінбей қалдым. Әрекетте берекет жігіттер. Ничего. Еплей берің әйтеуір. Еплеген шығар. Мен өзім былай қарап отырмадым. Бәрі буткемп. 34, бір игрок шетке түсті. 34 игроктың бәрі буткемп по кайфу. Уже я волгер. Қаш баруды. Спидай. Немше. Кім түсті бірінші? Rolex жерде жүр ғой. Кімде? Fight. Roller. Так. Rush ногу. Яға салмайда қалықта дейді. Ничего. Тағы ашамыз. Сразу тосылсыз, тағы ашамыз. Лок. Молодец. Өзі қолақ қылуға үлгеріп жатыр балдар. Лишний сөз айтсу керек емес деп білемін. Егер қолақ болсын. Бұян. Уже қаралпақ. Так. Дробовик қолда. Ена. Часик, давай. Сведение, давай. Скидаем сам потом. Оп. КПА, как Фуркан, Сон. Как Женя. Нинджа. Страх. Он 8 игрок, толком команда. Пусар 0 бар. Киларсан 0. Кау Оли 3 килл. Vintage Сон 3 килл. Да, 1 килл, 2 килл. Команда он 5 килл, молодец. Титан Гонзо дегенде бар екен, молодец. Окей. Так. Сон. Снэк.
Так. Again, vintage. Orolanda turg'izib ulguradi. 6 kill ularda. Titan, Kyber Army 4 kill. 5 komanda, 8 игрок. Bootcamp. Повтор qilib jibringlar. Da bo'ladi hozir, повтор. Tayyorlanib o'tirsangiz bo'ladi.
Бірге бар. Соған. Молодец. Kill қылмай алып кетті ме? Да, якудза. Қалпақ сала, да, қалпақ сала жігіттер. Молодец, Ролан, сон. 9 килл қылып тастаған ғой сон. Молодец. Да, қалпақ сала жігіттер. Так, қазір. Да, давай ойнаймыз ба? Сені. Так. Өзі қалпақша сөйлеп не жүрсің, головка? Мазы көп, блядь. Сенде долбоеблар бар ғой? Адам сөгіндір жетті, бірақ адам іштен шығып, өзіміздің Қарақалпақстандікі болып. Байт. Адам ішін не машпады, нетіп шығармаш, головка. Мазы көп, блядь. Да, туырып алдың. Долбоеб, блядь. Блядь. Давай тағы жібереміз бе, жігіттер? Давай 100 лайк тайық. Жігіттер, давай 100 лайк. Давай сразу ашылады жігіттер. Баспағалар басып. Итак, біздер таян. Тындырмастан буткемп. И болмаса мынандай жігіттер, қайсы клан игроклар тайын болса, басқа кланға визит жасаса болады. По-дружески. Анвархан PUBG.
Давай, давай, 2 лайк қалды жігіттер. Давай 100 боламыз. Давай, да. Так. Давай 2 лайк жігіттер. Ләжі бар зат қой. Эрангел қыз берейік па. Так, Эрангелге жоқ. Актив. Рақым жоқ жігіттер. Бірақ буткемпке зор кетеді. Вообще, толып кетеміз ғой буткемпке. По кайфу. Азет ойнайым жігіттер. Так. Буткемп. Қызық қой қайта буткемп. Давай 2 лайк. Кім басады жігіттер? Давай және 1 лайк. Да, буткемп. Қызағын сасап кетеді, жігіттер құры бар ғой. Давай 1 лайк. Давай 100. Ай, молодец. Сразу ашылады жігіттер қазір. Ашылып отырыпты. Олай. Жігіттер, давай, лайк. Кеше астым, алдыңын ашты. Жігіттер, go. Как? Бәрі саз жігіттер. Данияр, Шымбіркенов, бәрі саз жігіттер. Арқайын бола бердің. Давай. Эрангел жоқ жігіттер. Эрангелге қалай ол? Актив жоқ қой. Бірақ буткемпке зор кетеді қазір. Айди пара өзі тастайды жігіттер. Қараң, дайындырың. Бірінші поэманы ютубқа саламын.
Так. Nima bo'libdi bu yerda deydi. O'zbek. Что там? Слышно? Ishim pishib o'tiribdi. Hozir yigitlar, ID portal tashladi. Aspoy. Ебать. Ебать. Так. Ой, бля. Сөйтіп күйдіреді деп олар. Ана Қарлыбақшы үйретіп беріңіз жігітлер. Жігітлер, короче, мен лобби толмай қалдым ғой. Давай, кім бар менде? Мен друзьямда сразу барып, сразу ашып жіберетін жігітлер кім бар? Қатта болады бұл стрим. Өзінен өзбек соғалған бір чорт қой. Айттым ғой жігітлер, өтірік ауыз. Давай. Мен друзьямда бар, сразу хабарласып жіберің. Сразу буткемп жібереміз. Go. Да, үзір, Данияр Шынбергенов. Біріңізден кешірім сұраймын. Давай. Кім бар? Лобби ашып беретін кім бар? Қойш, өзбек села. Бар кетші бар. Сенен басқа адам қабылған жері бар. Мынау біздің ID жігітлер, PUBG ID. Қарпап PUBG-м. Ша. Не қазан енді? Ашып, лоббиім жоқ, ярым түндеміз.
Не болды? Mana işte. Çakamadım. Ben çakırdım. Açıp vereyim ben ne alayım? Мхм. Tavan Аксалар, я таван жоқ Oynadan қой. koşamadım. Жігіттер, жаңа негізі мынандай ғой. Лобби бар, просто так санын тартып алайын деп еді ғой, соған дейін сіздер аша қойын деп едім ғой. Негізі уже лобби бар, просто так, просто так санын картасын ашып алу керек еді, соған дейін күтпей қояйық деп сіздерден сұрап едім жігіттер. Лобби бар негізі. Давай қазір ашамын. Ашылып жатыр да. Пойдем маған жетіп келеді. Так, шаршадыған ғой жігіттер расы. Брат, деман карта бар дейіңдер, сәл тоғыр гапырыңдар. Жоқ қой шана, өзбек сөйлетпей. Сен аз маған ішіне қақтың да ма? 29 грузия кеп тұрыпты маған қазір. Маған ішінде қайсысың сен? Білдім, мен адай грузия қабылдай алмаймын. Көрдіңдер ме? Алларды кейіне қабылдаймын. По-любому қабылдаймын. Қалған бәрі. Лидер оф мафияға салып 100 салып бересің ба дейді. Неге 100 салып берім керек? Себеп? Ютубтағыларға бірінші берем бар. По-любому күтіп отырса ғой. Әдейі кіріп отыра берем. Не деме? Қайсы ойында топ алды? Стримде көріп шығамын. Ойымын практа, именно практа топ алған болса, обязательно соған салынады жігіттер. Басыңыз қатырмай қойын. Ойымын ритмаға маған жазасыздар. Көріп шығамын. Таңға дейін қайтыр салынады жігіттер. Топ алған, топ емес, МВП алған болса жігіттер. Так, телеграм группаға тастайым.